Саламатсыздар ма? Мен Анвар Исмаилов атындагы кәсіптік колледж мұғалімі, дизайн мамандығы бойынша Халмұратова Рана Құрбантайқызы. Мен бүгінгі сабақта айтып өтетінім жаға түрлері. Жаға түрлерден біз таңдап алғанымыз шәлби жаға. Шәлби жағаның барлық жағалардан ерекшелігі ол әсіресе бұрыннан келген жаға, қазірде неден стильден қалмайтын жаға, сол үшін сіздерге сол жағаны пішіру әдістерін көрсетіп өтейін. Бізде алғанымыз артқы бөлік. Артқы бөлік стандарт бойынша алынды. Артқы бөлікті алып алған соң, алдыңғы бөліктегі осы шәлби жағаны қазір шығару жолдарын көрсетіп өтейін. Пішілу жолдарын. Біздегі тігістер артқы тігіс, мойынға орналасқан тігіс, алды бөлік жағамен бірдей алынған. Сол туралы сіздерге айтып өтейін. Бұл жағаны басқа материалдармен үйлестіруге де болады. Артқы бөлікті, алдыңғы бөлікті алуымыз үшін біздерге құрал жабдықтарымыз дайын болу керек. Көкірек аралығын айтып өтейін. 18. 18 екіге бөлініп, оған 1 сантиметр тігіске қосып аламыз. Бөлінген уақытта 9, 1 сантиметр қоссақ 10 сантиметр. 10 сантиметрді алдыңғы бөліктен бірдей белгілеп шығамыз. Пішіп атқан уақытымызда негізгі жіп бағытыға мұқият қарауымыз керек. Негізгі жіп бағыты. Тағы 10 сантиметрді белгілеп шығамыз. Ендіше 10 сантиметрді бірдей кішкене штрихпен белгілеп қойып, артқы бөлікті соның үстіне әкеліп қоямыз. Қойып алдық біз. Ендіше бөліктерді иықты. Бірдей сызып шықты. Артқы мойын айналымды өлшеп шығамыз. 10 сантиметр. 10 сантиметрні 2 сантиметр тігіске қосыптық. Төбеге шықты. Белгілеп алдық. 12 сантиметрін 2-ге бөлсек 6 сантиметр. 6 сантиметрді тура барамыз. Тура барған сызықты мойынны ошымен 12 сантиметрді біріктіреміз. Біріктірген тігісіміз бойынша тағы 12 сантиметрні сыртқа қарай жүреміз. Жағаны артқы бөлігін шығарып алдық. Жағаның артқы бөлік. Біздегі жағадағы артқы тігіс. Көрініп тұр бізде артқы тігіс. Сол артқы тігісті шығарып алып, ендіше мойын ойынындағы алды ашықтықты өлшеп аламыз. Жағадағы алды ашықтық 20 сантиметр. Мойынның бұрышына 20 сантиметрге келеміз. Белгілеп алды. Соны өзінен штрихпен келіп, 12 сантиметрмен айналым шарқын шығардық. Ендіше бірдей қырқып аламыз. Қырқып тұрған уақытымызда қыздар, матаны бір жерінен екінші жерге қимылдатпаймыз. Артқы бөлігіміз дайын, алдыңғы бөлігіміз дайын. Тура осылай біз ішіне әдіп алып алуымыз керек. Әдіпті алған кезде қыздар, екі дублерин, екі өзінің арнайы материалдан болу керек. Егер біз үйлестіретін болсақ, ішіндегі әдіпіміз басқа материалдан алуға да болады. Ендіше тағы айтып өтейін, біз жабыстыру уақытында, дублеренді материалға жабыстыру уақытында 4 деталын бірдей қойып, 4 деталын бірдей қойып, бірдей қойған уақытымызда дублеренді жабысатын жабыстырмалы жағы, матаның теріс жағы. Теріс жағы дублеренге бірдей әдемілеп қойылады. Матаның оң жағына, матаның тағы
оң жағына қоюымыз керек. Теріс жағына дублерендім жапыстырмалы жағын қоюымыз керек. Төрт деталды бірдей қойып аламыз. Сосын қыздырылған үтікпен бірдей үтіктеп аламыз. Бірдей үтіктеп аламыз. Бұл жағын болғаннан кейін ар жағын алып, мына жағын да әдемілеп үтіктеп аламыз. Тігіс жолдарында артқы жағы 1 сантиметр мен ар қарай мынанда 1 сантиметр мен жүргіземіз. Ашқан кезімізде осы әтті да бірдей ашып осылай бірдей жарты сантиметрмен тігіп шығамыз. Айналым жерлерде бізде тік жерге емес, әрине айналым жерлерге рассечка берілу қажет. Бізге дайым болатын жағамыз сіздерге қазір қырқылым бойынша көрсетіп өтейін. Осы манекенімізде тұрған жағаның қазір пішіп алған түрі. Көрсетіп өтетінім, еңбек бәрін жеңбек. Назарларыңыз үшін рахмет.